Елбасы жолдауында денсаулық сақтау саласына қатысты көтерілген бастамалар біртіндеп қолға алынуда. Бұл туралы Семейге жұмыс сапарымен келген денсаулық сақтау министрлігінің жауапты хатшысы Болат Төкежанов мәлімдеді. Маңызды құжатта 5 жыл ішінде денсаулық сақтау білім мен ғылым салаларына жұмсалатын қаражатты ішкі жалпы өнімнің 10%-на дейін жеткізу қажеттігі айтылды. Қаржы реформаларды жүзеге асыру үшін бағытталуы тиіс, яғни қаражат учаскелік медицина қызметкерлерінің жалақысын көтеруге, емханалар мен ауруханалардағы құжаттарды цифрлық нұсқаға көшіру және тағы басқа мақсаттарға жұмсалатын болады. Осыған байланысты министрлік қажетті жол картасын әзірлеуі керек. Бүгінгі таңда денсаулық сақтау саласының жалпы қаржыландыру сомасы жалпы ұлттық өнімнің 3-3% құрайды. Бұның ішінде 1.9% бұл мемлекеттік қаражаттар болса, қалған 1.4% бұл жалпы жеке шығындар болып табылады. Сондықтан мемлекет тарапынан қаржыландыру көлемін біз ұлғайтамыз. Осының бәрі осы біздің медициналық ұйымдардың құрал жабдықтар мен дәрі-дәрмектермен қамтамасыз ету, біздің дәрігерлеріміздің ең бірінші жалақысын арттырып, олардың статусын көтеруге жұмсалатын болады.